2018 жылы өтетін әлем біріншілігінің іріктеу матчында Қазақстан құрамасы ұпай ұстанды. Ел футболшылары Астана аренада Румыниямен ұпай бөлісті. Кездесуде есеп ашылған жоқ. Ойын соңынан кейінгі баспасөз мәслихатында сөз алған бас бапкер Талғат Байсуфинов Еуропа біріншілігінде өнер көрсеткен командамен тең түсу жақсы нәтиже. Алайда қазақ футболшылары жеңіске жақын тұрды деді. Шабуылды ұштау үшін алаңға негізінен алғы шептегі ойыншыларды шығарғанын да атап өтті.